Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы предикаттар логикасы формальды жүйе ретінде. Жалпы предикаттар логикасын біз өткен сабақта бастаған болатынбыз. Осы сабақта енді ары қарай тағы да жалғастырамыз. Қарастырылатын сұрақтар жалпы предикаттар логикасының алфавитін тоқталамыз. Формуларды құру ережесін қарастырамыз және предикаттар логикасының аксиомалары мен шығару ережелерін жеке-жеке қарастыратын боламыз. Жалпы предикаттар логикасының алфавитіне мыналар жатады екен. Бірінші пәндік айнымалылар, яғни сол предикаттар логикасында қолданылатын айнымалылар. Айнымаларды кішкентай әріптермен белгілейміз. X, Y, Z және тағы басқа. Бұл айнымалылар беріліп отырған M жиынынан қабылданатын мәндер болып есептеледі. Екінші жеке тұрақтылар. A, B, C және тағы басқа. Олар нөл орынды функционалды тұрақтылар немесе пәндік облыстың тұрақтылары деп аталады. Үшінші функционалды тұрақтылар. F, G, H тағы басқалар. Бұлар функцияны белгілеу үшін қолданылады. Төртінші пікірлер. A, Q, R және тағы басқалар. Пікірлердің екенін білеміз, яғни мәні ақиқат немесе жалған болып қабылданатын сөйлемдерді пікір дейміз, хабарлы сөйлемді. Одан кейін предикаттық тұрақтылар қолданылады. Предикаттық тұрақтыларды үлкен әріппен белгілейміз. P, R, H, Q және тағы басқалар. Және логикалық амалдар символдары конъюнкция, дизъюнкция, импликация, тағы сол сияқты эквиваленция, терістеу, тағы басқалары. Кванторлық амалдар символдары. Жалпы екі квантордың бар екенін өткен сабақта айтқан болатынбыз. Бар болу және кез келген квантора. Сонымен қатар қосымша символдар, яғни жақшаның, жай жақшаның қолданылуы, ашылуы және жабылуы. Осы элементтердің барлығы предикаттар логикасының алфавитіне жатады екен. Формуларды құру ережесі, яғни қалай құрамыз деген сұраққа жауап іздейтін боламыз. Кез келген айнымалы немесе кез келген функционалды форманы терм деп атайды. Функционалдық форма бұл кейбір терм сандарымен біріктірілген функционалдық тұрақты. Егер F функционалды тұрақты, яғни N орынды, және T1, T2, тағы сол сияқты TN термдер болса, онда оған сәйкес формула былай жазылады. F жақшаның ішінде T1, T2, тағы сол сияқты TN. Яғни F at T1, T2, тағы сол сияқты TN деп оқылады. Егер N нөлге тең болса, онда F жеке тұрақтыға айналады. Яғни бізде айнымалысы болмайды термі, ол кезде ол жеке тұрақты болып есептеледі екен. Предикаттық форма. Бұл сәйкес терм сандарымен біріктірілген предикаттық тұрақты. Егер па предикаттық тұрақты, яғни м орынды тұрақты, және т1, т2, тағы сол сияқты тм термдер болса, онда оған сәйкес формула былай жазылады. Па үлкен әріппен беріліп тұр предикаттық тұрақты, жақшаның ішінде т1, т2, тағы сол сияқты тм. Яғни пуат т1, т2, тағы сол сияқты тм деп оқылады. Бұл жағдайда да егер м нөлге тең болса, онда жай ғана па деп жазылады. Және ол предикаттық форма пікірге айналады. Ақиқат немесе жалған мән қабылдайтын пікірге айналады екен. Атом. Бұл предикаттық форма немесе кейбір теңдік. Яғни S тең T түріндегі өрнек. Мұндағы S және T термдер деп аталады екен. Теңдік предикаттық формамен бірдей, яғни ол туралы ақиқат немесе жалған деп айтуға.
болады. Формула ұғымының анықтамаларына тоқталатын болсақ, атомның өзі бұл да формула болады екен. Егер А формула болса, онда оның терістеуі А терістеу, ол да формула болады. Егер А және Б формулалар болса, онда олардың А мен Б-ның дизъюнкциясы, А мен Б-ның импликациясы, А мен Б-ның конъюнкциясы, А мен Б-ның эквиваленциясы да формулалар болады екен. Егер А формула және X кез келген айнымалы болса, онда кез келген X үшін A немесе A үшін X табылады деген квантрлық жазуымызды формула болып табылады екен. Аксиомалар. Предикаттық есептеуде аксиомалар жүйесін таңдау әр түрлі жолдармен жүзеге асырылуы мүмкін. Ең қарапайым әдістердің бірі мәлімдемелерді есептеуден бұрын алынған аксиомалар алынады және тағы квантрларды қолданумен байланысты ол толықтырылады. Мысалы, кез келген f от x үшін f от y табылады. Немесе f от x үшін табылады екен деп айтуға болады. Мұндағы t x айнымалысынан тұрмайды. Шығару ережесі. Шығару ережелері сонымен қатар мәлімдемелер логикасынан толығымен алынады. Сонымен қатар оларға келесі түрдегі тағы екі ереже қосылады. Яғни бар болат квантрын енгізу ережесі және кез келген квантрын енгізу ережесі. Бар болат квантрын енгізу ережесін қарайтын болсақ, яғни пуат x-тен f шығу керек. Яғни пуат x-тен x-тен f шығатын x табылады деген сөз. Ал кез келген квантрын енгізу ережесін қарайтын болсақ, керісінше f-тен px шығу керек. Яғни f болу үшін px болатын кез келген x таб, x бар деген сөз. Осындай шығару ережелері қолданылады. Мысал, барлық пілдер сұр. Осы сөйлем үшін енгізілетін предикаттарымыз піл. Ол бір айнымалыдан тұрады x, яғни x-тің піл екенін білдіреді. Екінші, түсі, яғни оның түсі мына жерде сұр деп айтып тұрмыз. Түс деген предикатты енгізетін болсақ, ол екі айнымалыға тәуелді болады. X-тің, X-те отырғанымыз пілдің түсі Y деген сөз. Y, яғни ол әртүрлі түс болуы мүмкін. Сонда піл X-те отырғанымыз бізде бір орынды предикат болатын болса, түс X, Y дегеніміз екі орынды предикат болады екен. X-тің түсі Y, яғни пілдің түсі Y. Осы енгізілетін предикаттарға мынадай предикаттық көрнек жазуға болады. Кез келген x, яғни кез келген піл үшін, кез келген піл үшін оның түсі табылады. Түс предикаторы, яғни бізде сұр түс, сұр түс. Мына жерде кез келген түс табылуға болады. Қара түс, ақ түс, тағы сол сияқты деген. Сонда предикаттық көрнек арқылы мына сөйлемді жазу мынадай түрде келтіріледі екен. Яғни кез келген x үшін оның түсі болады деген сөз. Екінші, кез келген x жиынтығы үшін y жиынтығы бар. Бұл y жиынының қуаты x жиынының қуатынан үлкен деген нәрсе болса. Яғни кез келген x жиынтығы үшін y жиынтығы бар және y жиынының қуаты x жиынының қуатынан үлкен. Енгізілетін предикаттары
Енді мен мына жерде орысшасын қалдырып тұрмын, себебі жазған кезде предикаттық өрнек түрінде төменде қазір көрсеткім келіп отыр. Множество x дейді, яғни x жиын. Предикат. Бірінші предикат, бұл бір орынды предикат. Екінші, x жиынның қуаты u жиынының қуатына тең. Яғни мощность, қуаты. Бұл екі орынды предикат. Үшінші предикатымыз больше x, y дейді, яғни x мәні u мәнінен үлкен. Бұл да екі орынды предикат. Енді жоғарыдағы кез келген x жиынтығы үшін y жиынтығы бар. Бұл y жиынының қуаты x жиынының қуатынан үлкен деген сөзді предикаттық өрнек түрінде сипаттайтын болсақ, онда ол төменде жазылады. Яғни кез келген x жиынтығы үшін y табылады. Y жиынтығы табылады. Y жиынтығы табылады. Және Y жиынының қуаты X жиынының қуатынан үлкен деген. Енді мына жерде қарасаңыздар, кез келген Y жиыны үшін Y, U және V элементтер табылып тұр. U деп отырғанымыз Y жиыны. Және қуаты XU, XU мына жерде көріп тұрсаңыздар, XU және, және конъюнкция. Ол Y-ның, Y-па, бізде қуаты екі элементке байланысты болу керек, көрдіңіздер ма? Y-па, ол үлкен, үлкен деген сөз, және ол V, одан үлкен болу керек. X мәні, U мәнінен үлкен деген сөз. Бізде жерде Y-тің қуатын біз V арқылы берілетін болсақ, X-тің қуаты U арқылы берілетін болсақ, онда ол V үлкен U-дан деген мағынаны береді. Сонда беріліп тұрған сөйлемнің предикаттық өрнек түрде жазылуы төменде мынадай түрде көрсетіледі екен. Предикаттық формулалардың ақиқаттығының мәнін анықтау. Анықтама. Предикаттар логикасының екі формуласы M аймағында тең деп саналады. Егер олар M аймаққа жататын барлық айнымалылар үшін бірдей логикалық мәндерді қабылдаса. Екінші анықтама. Предикаттар логикасының екі формуласы тепе-тең деп аталады. Егер олар барлық аймақта тепе-тең болса. Енді мынадай формуларды қарастырайық. AX, AXY және BX предикаттар болсын. Мұнда AX бір орынды предикат, XY екі орынды және BX бір орынды предикаттар. Па пікірі болсын. Онда олардың ережесі келесі түрде болады. Яғни бірінші ережені қарасаңыз, кез келген x, ax, яғни кез келген x үшін ax предикатының терістеуі. Ол неге тең болады екен? Бұрынғы логикалық формулаларда, мысалға терістеуді біз керісінше екінші квантрдың терістеуімен алмастырып тұрмыз. Мына жерде кез келген квантр қолданылатын болса, мына жерде табылады. Ол табылады сол ax предикатының терістеуінің терістеуі болып табылады екен бірек. Екінші кезде керісінше AX предикатының терістеуі үшін X табылса, онда ол AX предикатының терістеуі үшін кез келген X табылады деген сөз. Кез келген X бар. Және тағы сол сияқты. Мына жерде қос терістеуді қойып тұрсыздар мына формулаға сәйкес. Табылады квантрына сәйкес, онда да қос терістеу. Егер табылады болатын болса, ол кез келгенмен алмасады, ал егер кез келген квантр болатын болса, табыладымен алмасады екен. Дәл сол сияқты мынадай көптеген тепе-теңдік формулалар бар. Яғни осы формулаларды сіздер дәптерлеріңізге жазып алып, предикаттар логикасында жұмыс жасаған кезде
tepe-teng формуланы қолдануға болады. Тепе-тең формуланы қолдану деген сөз, яғни өрнектің сол жағы мен оң жағы бірдей мәнді қабылдайды деген сөз. Және оны біз алдыңғы сабақтарда да көргендей, тепе-тең формуланы, яғни формуларды қысқарту үшін қолданатын едік. Және мынадай формулалар бар. Енді бұл жерде қарасаңыз, логикалық айнымалылар қолданған үшін өрнектер. Мысалға, 12-ші формуланы қарайтын болсақ, AX пен BX предикаттарының конъюнкциясы табылады, егер олар әрқайсының жеке-жеке конъюнкцияларының табылатын болса. PPK-мен табылады, BX үшін X табылады предикатының дизъюнкциясы, ол екеуін сол предикаттардың дизъюнкцияларының табылуы. Және сол сияқты конъюнкция. Және мына жерде керісінше дизъюнкция табылады. Табылады предикат квантының дизъюнкциясы. Тағы сол сияқты. Яғни осы формулаларды сіздер дәптерлеріңізге жазып алуларыңыз қажет. Енді предикаттық өрнектің тепе-тең ақиқаттығын, тепе-тең жалғандығын дәлелдеуіміз керек. Мына жерде қарасаңыз, мынадай предикаттық өрнек беріліп тұр. Кез келген x үшін px предикатының мына предикатпен импликациясы, яғни мына жерде импликация амалын біз дизъюнкциямен алмастырамыз тепе-тең формулалар бойынша. Және бұл жердегі жақшаның ішіндегі предикаттық өрнекті мына жерде қарасаңыз терістеуі келіп тұр, px пен px-тің терістеуі. Екеуінің дизъюнкциясы ол бірді береді. Бірді P-ге көбейтетін болсаңыз, ол бірді береді екен. Сонда кез келген X үшін бір бірге тең деген мәнді беріп тұр. Яғни ақиқат мәнді беріп тұр. Дәл сол сияқты жалған мәнді қарастыратын болсақ. Мінекей мына жерде берілген өрнектің тепе-тең жалғандығы берілген. Мынарада импликация, олардың дизъюнкциялары берілетін болса, ол импликацияны, мына жердегі импликацияны терістеуімен сол предикатты өрнектің дизъюнкциясы, мына екінші жақшаны мынаның терістеуінің дизъюнкциясы және мынаны өзгенше қалдырып жазып тұрмыз. Одан кейін мына өрнектерде жақшаны ашу арқылы яғни мынаған көбейтеміз ғой. Мынаған көбейтеміз дизъюнкциясы, конъюнкция, мынаның дизъюнкциясы. Жақшаны аштық. Жақшаны ашқаннан кейін бірінші өрнек өзгенше қалды. Екінші өрнекте бізде f от x-тің терістеуімен f от x ол нөлді береді дизъюнкциясына байланысты. Мына жерде f от y және оның мына немен терістеуі конъюнкциясы өз қалады. Одан кейін мына жақшаны қайтадан өзгенше жазамыз f от x y-ге байланысты. Нөлді алып тастаймыз да f от терістеу y пен f от x-тің конъюнкциялары. Одан кейін тағы да жеке-жеке жақшаны ашатын болсақ, мінекей мына жердегі f от x, яғни бірге мәнді келтірген кезде f от x пен f от y-тің мына екеуіне байланысты, яғни жойылып кету амалын қолдануымыз керек. Енді мына жерде қарасаңыз, f от x пен оның терістеуі тұр, f от y пен оның терістеуі тұр. F от y, f от x мәндері бар. Яғни мына жерде мынау нөлді береді. Екінші жағдайымыз нөлді береді. Нөл мен нөлдің дизъюнкциясы нөлді береді. Тепе-тең жалғандығы дәлелденіп тұр.
Yani kez gelgen predikattık örnektiñ tepe-teñ akıkattığın, nemese tepe-teñ jalgandığın dälildeu üçin arnayı manağı aldımızda körsetilgen mana formulalardan çıkaruğa boladı eke. Bekitu suraktarı. Predikattar logikasının alfabetine ne jatat? Atom, term degenimiz ne? Formularda kuru erijesi kanday? Jäne çıkaru erijelerin sipattañız. Nazarlarıñızğa rahmet.